Армысыздар, эфирде Headliner Weekend, студияда мен Диана Ахметова, алда көретіндеріңіз. Блогер Әбден Марғұлан енді продюсер болмақ. Мирас, что там, контракт қалай болды? Мирас Жүгінісов жаңа бейне баяны таспалауда. Идеясың мейді қозғаған, жаңа әнсің ешкім жазбаған. Қазақ аруы Меруерт Пармен Баян Мақсат қызына неге өкпелі? Конкурс әділ өтті деп айта алмаймын. Бойжеткенді әділет жауға шарымен не байланыстырады? Оның барлығын айта берудің қажетті жауы деп ойлаймын. Сазгер Еркін Тоқсейітов арнамызда қонақта. Ес қыздың әкесімін, Аллаға шүкір. Әсет Әлімжан жан-жарын қалай жолықтырған? Бір өзің кінәлі боласың да, асыра саласың маған бәрін. Қайда, нап-назық сезімдер майда, тәтті арман қол созған айға. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Блогер Әден Марғұлан енді продюсер болмақ. Жас болса да көптің көзайымына айналып үлгерген жігіт бұл кәсіпте де дөңгелетіп әкетеріне сенімді. Сөйтіп тәуекелге бел буып, жан жолдасы Мирас Жүгінісовтің өнерін шыңдауға кірісті. Көпшіліктің бірі қолдап, бірі даттап жатқанда жігіттер уақытты текке өткізбей, жаңа бейнебаянның қамына кірісіп кеткен. Түсірілім барысында болған қызықты жайттар мен қалтасының қаншалықты жұқарғанын продюсердің өз аузынан естіп білейік. Әден Марғұлан әнші болмақ әріптестерінен де асып түсті. Иә, танымал блогер дауыс қойып, вокалға барып әуре болмай бірден продюсерлікке бет бұрды. Ал сымбатты сері жетекшілік ететін жоба сіз бен бізге белгілі талантымен талайды тамсандырып жүрген Мирас Жүгінісов. Көпшілік бұл шешімді қызу талқыға салып жүргенде, жігіттер қол қусырып жатпай бейнебаян жұмыстарына кірісіп кеткен. Локация саны негізгі екі локация болады, бірақ екі локацияда әртүрлі нелер болады, кадрлар болады. Мына художниктер бір жерде, мысалы, бір локацияда былай да қолданды, былай да басқаша да заттар қойып, әртүрлі жерден алынды. Бұл негізгі екі локация, бірақ клипте менің ойымша екі локация емес, көп локация көрінетін сияқты. Менің ойымша. Музыкасы мінсіз әуенім, шедевр, идеямсың, менің Мона Лиза. Бұл тізбекті әрі қарай да жалғастыра берсек болар еді. Мирас пен Марго бірлестігінің нәтижесінде жарық көргелі жатқан жаңа әннің атауын таңдау мүмкіндігі бұл жолы талғамы биік тыңдарманға бұйырыпты. Ал жоғарыда айтып өткен атаулар ұсынылған нұсқалардың бір бөлігі ғана. Креативке толы ерекше варианттар көп болғанымен соңында... Сен туралы жеңді шедеврді. Иә, ұнаған үш вариант болды. Үш варианттың арасында опрос жасалған кезде сен туралы бірінші, көп адам осы сен туралы болсын деп айтты. Мен сторисқа салған кезде қызық айтқандар өте көп болды. Мысалға, қалай қоямыз деген кезде сен туралы деп қоямыз дедім, или шедевр деп қоямыз. Олар сен туралы шедевр деді. Содан кейін шедевр мен Мона Лиза болды өздерінің шығарғандары. Қатты бәріне ұнағаны өзің сен туралы болды. Апрос жасаған кезде сен туралы жеңді. Шедевр тоже жақсы вариант, бірақ шедевр негізі жақсы вариант, бірақ бір қыздың жазғаны болды да, шедевр деген слишком пафосно болады деді. Содан кейін өзім де ойланып қалдым кішкене. Жаңа композицияның музыкасын әдеттегідей Мұрат Қабылов жазса, сөзі Мирас Мырза жиі ынтымақтастық құратын тағы бір талант иесі Мархаба Сәбиге тесілі. Ал бейнебаянның сюжет желісіне тоқталар болсақ... Жалпы бейнебаянның идеясы әнші Мирас Жүгінісовтің өзінің идеалды қызын елестетті көзіне. Сол әнші қыз туралы... Идеалды махаббат туралы, иә. Бірақ оны сомдап беретін Мирастың інісі болады. Яғни Мирастың інісі... Муха болады, Муха ойнатып береді. Бейнебаянда актриса жақында ғана қалыңдық болуға ұсыныс қабылдаған Тамирис Жангазиева да бой көрсетеді. Сұлу сылқымды басты рөлге ұсынған аталмыш бейнебаянның режиссері Қыран есімді жігіт екен. Негізі басқа қыз ойнау керек болған біздің ойымызша көрсеткен кезде, бірақ та айтты, осы Тамирис дейтін қыз бар, сол түссе қалай болады деп, бізге сол Тамиристі өзі түсін деп ұсынды.
Көпшілік көкейінде жүрген бұл сұрақты қоймасақ бізге сын. Сонымен, Марғұлан, продюсер болуды жоспарлап жүргеніңізге қанша болды? Мен өзім мүмкіндігім қарап, мен не істей аламын деген сияқты продюсер болатын болсам, басқа продюсерден қарағанда мен қандай айырмашылығым болады деген сияқты. Басқалардан қарағанда мүмкіншілігім былай бар сияқты. Аудитория болсын, қаражат жағынан болады ғой. Ол жағынан да менде шүкір. Творчество жағынан мен өзімнің көзқарасым бар, өзім идеямды айта аламын. Машинада отқан кезде сондай әңгіме болып кетті де, клип түсіру керек, ішту керек деген кезде. Сосын давай продюсерің болайық деген екеуміз ойымызда бір кезде шыққан сияқты болды да андай. И сол моменттен бастап продюсерім болып кетті. Енді өзі Марго қараған кезде творческий адамда, музыканы да қатты жақсы көреді, тыңдаған кезде әртүрлі музыкаларды көреді, клиптар қарап жүреді. Менің өзім ондай емеспін негізі. Сондықтан да маған бір үлкен плюс болды ол жағынан. Иә, Мирас продюсерін жаман атқа берер емес. Бұған дейін музыкалық жетекшімен ғана жұмыс жасаған әнші Марго келгелі шығармашылығында біраз өзгерістер болғанын жасырмайды. Барлығы өте профессионально болды. Біз бірінші, мысалы, сен туралыға бірінші снипет түсірдік. Идеясың миды қозғаған, жаңа әнсің ешкім жазбаған. Жарамасаң егер қыз бола, әрің сүйіп тыңдаған. Идеясың миды қозғаған, жаңа әнсің ешкім жазбаған. Музыкасың мінсіз әуені, қанша тыңдасам да азмаған. Ол біздің әніміздің представлениесі жайында. Мен мысалға оған дейін менің шыққан әндеріме ешқашан да ондай түсірген де жоқпын. Ол продюсердің жұмысы барлығы. Және де клипті түсірген кезде бір күнде түсіреміз деді, бәрі бір күнде болды. Ешқандай менің сұрағым болған жоқ, қиналған ештеңем болған жоқ, бәрі ойдағыдай өтті. Сондықтан да мысалға 10 балл болатын болса, оннан 11. Жақын достар контракт жасамаған. Продюсердің қарамағындағы әншіге қояр таудай талаптары да жоқ. Ақша жағынан да еш қиындық болмасына сенімді. Шынайы достықты бағалайтын қос азаматтың қандай да бір келісім шартқа отырмауына адал достық, кіршіксіз сенім себеп болған. Чисто не ғой? Мына контракт мына жерде. Жақсы. Да жерде контракты осылай істедік, білмеймін шынымен айтады, бәрі айтты ғой, контракт істеу керек по-любому. Туысқанымыз айтады, жаңағы танысымыз, әпкеміз айтады, контракт болу керек деген сияқты. Сосын мирас жатырмын, контракт қалай болады деп, сосын білмеймін ол жағын, істейік деген сияқты. Сосын давай контракт мына жерде болсын деп екеуміз. Иә. Дұрыс жағынан түсініңіздер. Андай Марғұлан продюсер ретінде атқарған алғашқы еңбегі қалтасынан қанша қаражатты талап еткенін айтпаса да, таспалау жұмыстарына 35 адам атсалысқанын және соңғы үлгідегі техникаларды, нақтырақ айтсақ, көбінесе фильм түсіргенде қолданылатын Ари атты видеокамераны пайдаланғандарын жеткізді. Аса қызығушылық танытқандар болса, кеткен суманы осы ақпаратқа сүйеніп өздері есептеп алар. Ал біз назарларыңызға Мирастың су жаңа туындысынан үзінді ұсынамыз. Сен туралы мәңгілік қалар әнді жазғым келеді. Себебі Мона Лиза деңгейде суретіңді салғым келеді. Әдемі тереңдегі шабытымды сен қозғайсың ау. Өмірдегі тазалықты сен сыйлайсың ау. Сен туралы тіпті бір поэма жазғым келеді. Шедевр. Рахмет. Нина Омар, Еркін Қайырбеков, Headliner Weekend. Қазақ шоу-бизнесі тағы бір жаңа есіммен толықпақ. Меруерт Пармен алдағы аптада көпшілікке алғашқы бейнебаянын ұсынады. Өнерпаздың тырнақ алды туындысында әнші Әділет Жауғашар бой көрсетеді. Ал Меруертті Әділетпен тағы не байланыстырады? Бір кездері Қазақ аруы байқауында бақ сынаған бойжеткен Баян Алагөзоваға неге өкпелі? Байқаудың әділ өтпегені рас па? Толығырақ келесі бейнематериалдан.
Музыка әлемінде тағы бір жаңа есім. Таныс болыңыздар, Меруерт Пармен. Болашақта жарық жұлдыз боларына сенімді бойжеткен алғашқы бейнебаянын да таспалап үлгерген. Бейнебаян менің «Санамды ұрлама» атты әніме түсірілді. Түсірілім, яғни Шымкент қаласында және Түркістан қаласында өтті. Сюжет бойынша екі ғашықтың арасына бір қыз түсіп, сол екеуін ажыратпақ болып, алайда махаббат жеңіп, соңында екеуі бірге бақытты болады. Аталмыш әмбаянда көзі қарақты көрерменге есімі етене таныс Әділет Жауғашар да бой көрсетеді. Әрине, сұлу қыздың сүйген серісінің рөлінде. Әндерін сүйіп тыңдаймын, өзім тыңдарманымын. Сол менің өзінің ағалық жанашырлығын көрсетіп, яғни менің клипімді актер болуға келісті. Ол сьемка бізде 3 күнге созылды, оңай болған жоқ. Алыс жол жүрдік, бірақ та соған қарамастан ол шыдамдылық танытып, себебі қазіргі таңда оның графигі өте тығыз, өте сонда да маған менің клипім үшін, менің көңілім үшін көмектескеніне алғысым шексіз. Иә, жас ару Әділетті мақтаудан жалығар емес. Екі өнерпаздың алға қойған жоспарлары да жетерлік. Әділет Жауғашармен алдағы уақытта жоспарларымыз көп. Алайда оның барлығын айта берудің қажеті жоқ деп ойлаймын. Көре жатасыздар, өте қызық болады. Жас әншінің бойында өнерге деген құштарлық, музыкаға деген махаббат анасынан дарыса керек. Ал әкесі алғашында қарсы болғанымен, кейіннен қызының таңдауын қолдап, тіпті қазіргі таңда қаржылай қамтамасыз етіп отыр екен. Анам әнші, өлеңді керемет айтады, түрлі инструменттерде ойнайды. Алайда музыкалық ешқандай білімі жоқ, ешқандай ештеңе қатыспаған. Анамның негізгі арманы болған өзі осындай үлкен сахнаға шығып, сахнаны бағындыру деп. Алайда ол болмай қалды. Өзінің несі шығар, тағдыр шығар. Бірақ соған мамам маған осы мен шықпадым, енді сен шықшы, сені көрсетші деп. Енді сол ата-ананың үмітін ақтау мендегі, солардың үмітін ақтасам, менен бақытты жан болмайды. Екеуі мені қолдайды, әрдайым кастингке барайын, бір белгі бір жұмысты бастайын, осы істі мен алып жүргім келеді десем, олар маған қарсы шықпай, мені қолдап, өздерінің ақылдарын айтып, әкемнің өжет ерке қызымын, әкем ата-анама рахмет, сол үшін мен сондай қып еркелетіп, ештеңеден қақпай, ештеңеден қиындық көрсетпей өсірген туған-туыстарымның қолдауының арқасында осындай дәрежеге жетіп отырмын деп айтуға болады. Меруерт Пармен болашақта Камшат Жолдыбаева, Диана Исмаил сынды өнер иелерімен дуэт орындауды қалайды. Бір кездері мүмкіндікті жіберіп алмағанда, бұл арманы жүзеге асқан болар ма еді. Қазақ аруында кезде Камшаттың көзіне түсіп қалдым, қалай десеңіздер. Олар Камшат Жолдыбаева ол үш қызды үнді әнімен алып шыққан болатын билетіп. Ал мен кішкентайымнан сол үнді әндерін тыңдап, үнді әнімен өстім. Сөздеріне дейін жаттап, оны біреу үйретпесе де жаттап алатынмын. Содан Камшаттың әнін өтіп баратып айтып кеткен едім, ол артымнан келіп, кім айтты, кім жаңаға өлең айтып кеткен деп. Осы мен қорықтым, бір нәрсені бүлдіріп қойған шығармын деп, үндемей тұр едім, қыздар айтып қойды. Осы Меруерт айтып кетті жаңа әнді деп. Содан сен ертерек айтқанда сенмен бірге шығатын едім ғой осы әнді айтып. Неге ол кезде уже конкурсқа бізде бір 3-4 ақ күн қалған еді. Содан сенің бүйтіп айтатыныңды білгенде мен сені алып шығатын едім, мына қыздарды емес деп маған айтқан болатын. Содан бір өкініш сезім пайда болып қалды. Содан болашақта бірге сонымен бірге үнді стилінде бір жаңаша етіп дуэт жазу. Иә, дұрыс түсіндіңіз. Меруерт Қазақ аруы 2020 байқауының қатысушысы. Жоба жетекшісі Талапшыл Бая Мақсатқызының қиын критерийларына сай келіп, сынақтан сүрінбей өткен сұлу бойжеткен финалға келгенде ұйымдастырушылар тарапынан біраз олқылықтардың орын алғанын айтты. Байқау 2020 жылы февральда кастинг болатын естіп бардым. Кастинг оңай болған жоқ, барлығы білетіндей Баян Алагөзова өте қатаң кастингтен өткізеді қыздарды. Оның бойы, салмағы, яғни физикалық критерийларынан басқа, оның білімі, салт-дәстүрді білуі, барлық саладан оның білімі болуы өте маңызды. Яғни жан-жақты бізді сынап, солай ғана өткізеді. Біздің сол оңтүстік Қазақстаннан, Шымкент қаласынан өте көп қыздар келді, алайда соның арасынан озып шығып финалға қатысу бұйырыпты. Конкурс айтсам мені өлтіріп қоямын ба деп. Баянге батып кетпесін.
Ладно, конкурс әділ өтті деп айта алмаймын. Бірақ бұйырғаны осы шығар. Яғни біз сәтсіздікке қарап, өзіміздің бойымыз түзей алсақ, ол біздің болашақтағы мақсатқа жетуімізге бірден бір жол болып табылады. Сондықтан осындай бір сәтсіздіктерге мойымай, өмірдің белестерінен өте беруге дайынбыз. Инстаграм парақшасында дәл осы бейне жазбаның толық нұсқасын жүктеген Меруерт, кешудің қыздарынан кем түспеген сияқтымын деп жазба қалдырыпты. Ал сіздер қалай ойлайсыздар? Нина Омар, Еркін Қайырбеков, Headliner Weekend. Ақтөбелік өнерпаз Сет Әлім жан арнамызға арнайы қонаққа келіп сұхбат берді. Алдағы уақытта өнердің ордасы Алматыға қоныс аударуға ниеттеніп отырған жас әнші негізі актерлік мамандықты игерген екен. Осы орайда өзін кино саласында сынап көргісі келетінін айтып қалды. Сегіз қырлы бір сырлы жігіттің бұдан өзге жоспарын бейнесюжеттен білейік. Уақыттың арасын, бақыттың бағасын, бағалайма жүрегін. Өкпеліп қаласың, кешіре саласың, мұңқы болып мінесің. Өзіңе асықтым, тек саған ғашықпын, жүрегің сыздамасын. Сөйлесіп тұрсамды, мойнымды бұрсамды, әркімнен қызғанасың. Не деген жұмбақсың жан арманым, сендегі көңілді таба алмадым. Бір өзің кінәлі боласың да, асыра саласың маған бәрін. Қайда нап-назік сезімдер майда, тәтті арман қол созған айға. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, о-о-о. Қайда өкпеліп таптың бапайда, сүймеймін дегенің жайма. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, о-о-о. Қыздар, көз қырын салудың қажеті жоқ. Бұл сері баяғыда отбасын құрып үлгерген. Ал егер шығармашылығына сүйсіне қарап отырсаңыз, оның жөні бөлек әңгіме. Ақтөбелік әнші Есет Әлімжан арнамызға арнайы келіп, өнер жолында атқарған жұмыстарымен бөлісті. Нақтырақ айтсақ, өнер иесі біраз уақыт бұрын алғашқы альбомын жарыққа шығарып, тұңғыш бейнебаянын ұсынған. Менің алғашқы альбомның авторы, барлық әндерімнің авторы Әлжан Нұрлыбек дейтін шымкенттік өзіміздің композитор, сазгер бауырымыз. Және ал ақындарға келсек, сөздерін Оразбек Кембаев және барлық әндерімнің көп әндерімнің авторы Өркен Ақтөбелік, яғни Өркен Алтынбекұлы десеңіз, Ақтөбелік біздің ақын бауырымыздың сөзін жазылған бір шама әндерім бар. Дәл қазіргі таңда өзімнің толық бір альбомым бар жазылған, және бір бейнебаян, екі саундтрек, және де алда үлкен тағы да әндер бар, жоспарлар бар. Ән таңдауға аса талғаммен қараймын деген әнші, әр әннің көпшілікке берер ойы, жүрекке жеткізе айтар сөзі болу керек деген пікірде. Сондай туындылардың бірі Әлімжанның репертуарындағы Сымба деп аталатын бейнебаян. Ұмтылыстары тым тырыс бәрі, еңбек етіп кім тұрыспады? Қыр жүрістағы құлшыныстары, әске асып кім тыңыстады? Бір жеңіліс, бір те жеңіс. Неге жасқа толды жанарың? Неге қайты талды таламын? Басып өтпей кедергілерді орындалмас арман қарағым. Бермеші мүлдім жай мұңға, сәл нәрсеге бола қайғырма. Жүгірмен сен бәрін жеңесің, арманыңнан достым айрылма. Негізінде оған дейін біраз әндер болды, таңдау болды, қай әнім бейнебаян түсірсем екен деген. Бірақ осы ән, Сымба деген ән
өзімнің өміріммен байланысты болғасын, өзіме үлкен мотивация болғасын, және де дәл осы маған қалай мотивация берді, солай да басқа адамдарға береді деген үмітпен жазған едім. Сол әнім біраз жүректерге орын тапты деп есептеймін өзім. Қазіргі таңда құтты мекен Ақтөбеде тұрып жатқан жас әнші елдегі пандемияның әлегі бітісімен өнер ордасы Алматыға қоныс аударудың қамына кіріспек. Ал карантин шығармашылығына кері әсерін тигізсе де, әр істің өз қайыры бар деп соңын жақсылыққа жорыды. Өзім осы бір уақытты пайдаланып, тағы да әндер қарап, әндер жазып, сол жазған әндерімді қайттан саралап, өзіме өзім есеп беріп, сондай бір уақыт болды есептеймін. Осы бір кезеңді, осы бір уақытты мен үшін текке кеткен жоқ деп ойлаймын. Есет негізгі мамандығы бойынша актер. Қазіргі таңда бұл салада жүрмесе де, болашақта отандық туындылардың бірінде бой көрсетуді қалайтынын айтады. Айтпақшы, өнер иесі Құдай қосқан қосағын дәл осы театр сахнасында жолықтырған болып шықты. Махаббатымды кездестірдім. Махаббатым қазір үйімде. Ең алғаш екеуміз театрда танысқанбыз. Мен ол кезде театрда массовкаға шығамыз. Массовкада сахнада ойнап жүрсек, сол кезде көрген екен ол мені. Мен оның соңын көрермен спектакль біткеннен кейін көріп, бірімізге ғашық болып, мен жігіттік жасап, сөз салып деген сияқты алғашқы қадамдарды бастағам. Бүгін енді дәл қазір мен үйімде, менің тілекшім, менің алғашқы тыңдарманым. Үнемі ізденісте жүретін өнер иесі енді екінші ән жинағының қамына кірісіп кеткен. Ендеше, сәттілік. Болсы бітпей кедергілерді, орындалмас арман қарағым. Берілмеші мүлдем жай мұңға, сәл нәрсеге қайғырма. Жәгерден сен бәрін жеңесің, арманыңнан достым айрылма. Нина Омар, Еркін Қайырбеков, Headliner Weekend. Белгілі әнші сазгер Еркін Тоқсейітов арнамызда қонақта. Көптеген хит әннің авторы көпшілікті тағы бір тың туындымен қуантпа қойды. Бұл жолы Еркін Мырза жігіттер квартетінің белді мүшесімен дуэт құрса керек. Сазгердің кіммен қосыла ән шырқағанын білгіңіз келсе, бейне сюжетке назар аударыңыз. Әдетте туынды жарыққа шықса, бар қошеметке әнші бөленіп, сазгер мен ақындардың тасада қалатыны жасырын емес. Бұл жанның сырт келбеті сізге таныс болмаса да, туындыларын бірден тануыңыз мүмкін. Өзім Шығыс Қазақстан облысы, Аягөз районы, совхоз Тарбақтай ауылында дүниеге келген 1975 жылдары, 22 февральда. 5 қызым бар, әйелім бар, отбасым бар. Қазіргі 2000 жылдары осы Алматы облысына көшіп келдім. Еңбекші Қазақ районы Малаводный селосында қазір тұрып жатқан жайымыз бар. 5 қызым бар, жолдасым бар. Шығармашылықпен айналысып жүргелі бала кезімде кішкене әндер жазып бастағанбыз. Содан мына өмірдің ағымына қарай кішкене тоқтап қалды. Мен қазіргі шығармамен айналысып жатқаныма 7-8 жылдың көлемі болды қазір. Ән жазып жатырмыз. Өз туындыларымды, әндерімді өзім жазамын. Сөздерін Серғазат Дүйсенғазин, бір оқыған жолдасым бар, сол жазады. Асқат Сүйіндіков деген жолдасым бар жазатын сөздерін. Ержан Жұмабек жазады. Сондай ақындармен жұмыс істейміз. Сазгер шабытты әсемдігін сөзбен айтып жеткізе алмас, еліміздің көркем табиғатынан алады екен. Бір кездері жан жолдасымен бірігіп дос атты дуэт құрған Еркін Мырза, сазгерлік қабілетімді танытуға дәл осы топтың құрылуы себеп болды дейді. Дос дегенің балалық баласырын, дос дегенің жаныңда жанашырын, дос дегенің қуанып сен келгенде, аямайтын жаныңнан барасылым. Дос дегенің қуанып сен келгенде, аямайтын жаныңнан барасылым. Ал көпшіліктің көңілінен шығып, YouTube желісінде миллионнан астам қаралым жинаған «Өмір-өмір» әнінің өз алдына жазылу тарихы бар. «Өмір-өмір» деген әніміз осы. Жаңа өзім айттым ғой, табиғаттан аламын, неден сол бір алма бақта жатып, сондай бір шабыт келіп, бір адамдармен бір ренжісі қап, сондай бір жағдайлар болып еді біздің жұмыс бабыменен. Сол кезде осы Ержан Жұмабек бауырыма қолқа салып, содан пайда болған туынды.
Қазіргі таңда ән қоржынында 20 шақты туындысы бар сазгер жуырда ғана мәдениет майталманы төсбелгісімен марапатталды. Мәдениет майталманы туралы айта кетсем, мен айттым жаңа бір 20-дан аса ән жаздым деп, соның ішінде Қазақстаным деген әнім болған, мен патриоттық әндер. Сөзін жаңағы Серзат Есенғазин жазды, әнін өзім жаздым. Орындаушысы Серікбол Сайлаубек. Сол әндер жақсы тарады. Қазақстаным деген әнін Серікбол Сайлаубектің орындағанда, одан кейін патриоттық әндердің ішінде тағы да Қазақ деген Құдайдың қара өлеңі деген болды. Патриоттық әндер. Солардың несінен Алматыда осындай үлкен ағаларымыз қолқа салып, солар әнін жинағын жинап, соның еңбегіне деп ойлаймын. Еркін Мырза тәрбиелеп отырған 5 қызының ішінде кенжесі әке жолын жалғастырар деген үлкен үміті бар. Сазгер өз кезегінде жас әншілерге жиі қолдау көрсетіп, тіпті әндерін тегін тарту етіп тұратын көрінеді. Жаңалыққа жаны құмар жұрт біле жүрсін. Алда қандай ән әзірлеп жатқанын жайыңыз бар? Жаңалықтар шығармашылығымда қазір осы жаңа әндер жазып жатырмыз қазір. Осы жақын арада жігіттер тобының мүшесі Мырзахан бауырымызға бір ән жаздық. Құдай қаласа жарыққа шықты, ол әнді қол жетпес көркемім деп сондай тақырыпта жазғанбыз. Ендеше жаңа туындының да тыңдармандарын табарына сеніміміз мол. Нина Омар, Сержан Мелдахан, Хедлайнер Уикенд. Бүгінге айтар жаңалығымыз осы. Бағдарламамыздың арнайы сараптамалық сюжеттерін YouTube-тан көре аласыздар. Хедлайнер Уикенд сіздермен келесі аптаға дейін қоштасады. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бағдарламамызға сәнді киім ұсынған Леда брендіне шексіз алғысымызды білдіреміз. I don't remember anything. Last night again I had black screen. I was supposed to dance all my best. Oh gee, vodka, what have you done?